Kalmar adamdarı, senderge bugün jana tapsırma. Men osı qalada supergeroylar mektebi bar dep estidim. Bugün sender sol mektepke barasındar. Jaqsı Baseke baramız. Barğandan keyin ne istek ol mektepte? Baseke deme meni, men Karnajbın Karnaj. Tsündir mi? Kalmar adamdarı. Sendердің басты мақсаттарың сол мектепті жаулап алу. Мына машина сендерге, осы машинамен барыңдар. Оо, Карнаш, сіз бізге машина беріп жатырсыз ба? Мә, рахмет. Енді сіздің тапсырмаңызды міндетті түрде орындаймыз. Еш уайымдамаңыз. Мен неге уайымдаймын? Кальмар адамдары, сендердің өмірлерің менің қолымда. Сендер білесіңдер ғой, егер тапсырманы орындамай келсеңдер не болатынын. Сондықтан қалай болса да, қашан болса да тапсырманы орындаңдар. Жақсы, Карнаш, онда біз бара берейік, уақытты алмай немеге тұрмыз, ә? Бара бер, сен не? Жалғыз барасың ба сол мектепке? Жоға, жалғыз емес, досыммен барам ғой. Қасыңызда тұр ғой, көрмей тұрсыз ба? Ағай, мен мұндамын. Сіз мені көрмей қалдыңыз ба? Қасыңызда тұрмын ғой бағанан бері. Қайда? Мында тұрсың ба не? Айтпайсыңдар ма, осы бойдың ұзын болғаны да жаман. Астына адамдарды көрмей қала бересің. Жерайт онда, дайынсыңдар ма? Басеке, дайынбыз. Тапсырманың барлығын орындап біткеннен кейін сізге хабарласамыз. Молодцы, ақырын үйреніп келесіңдер. Жарайт онда, мен кетейін. Сендермен тұра берсем тұра беретін сияқтымын ғой. Давайте, тапсырма орындаңдар. Осы Карнаждың өзі неге бармайды мектепке? Қайтесің оны, жарайт, жүр, бізге тапсырма берді ғой. Ең бастысы бізге тапсырма орындау керек. Кеттік, отыр машинаға. Достар, осы видеоға лайк басып Сега Кайзет каналына тіркелуді ұмытпаймыз. Сонда сендер осындай қызықты видеоларды ешқашан өткізбейсіңдер. Ең бірінші кезекте бізге абайды тыңдау керек, түсіндің бе? Сабақ оқы десе сабақ оқимыз, жатта десе жаттаймыз, тақта сүрт десе тақта сүртеміз, түсіндің бе? Яха, түсіндім. Ана супергеройлардан асып кетіп, апайдың любимчигі болып алу керек қой. Че там, Дэдпул, машина қалай, зынба, барлығы нормально ма? Тема ғой машина, түнді қала шығасында жүресің ғой. Міне осы супергеройлар мектебі. Есікті неме жауып жүрмейсің, қашан айтам саған есікті жабуды ұмытпа деп. Не бәле, үйінде солай есікті ашып кетесің ба? Мен үйімде есік жоқ қой, братан, вообще есік жоқ үйде. Қой шей сен. Кеттік ал, жүр, ана супергеройлар сыныбын іздейік, қай жақта екен, ә? Но не бәлі өзі мектеп бірнеше корпустан тұра ма? Брат, аналардан сұрақты аналардан қараш. Кімдерден? Кім, аналар ма? Рас айтасыңдар, негізін сұрап көру керек. Но түрлері де супергерой сияқты ғой. Ассалаумағалейкум жігіттер, сенде супергеройлар сыныбы қайда екенін білесіңдер ма? Айтып жіберіңдерші. Сен оған қайтесің, ә? Супергеройлар сыныбын. Сен өзің супергерой емессің ғой бәрібір. Ол жерде тек супергеройлар оқиды. Сен че білмейсің, айтып қойын. Ой, оны білем ғой. Біздің ауылдағы мектепті жауып тастаған. Сол біз қалаға ауысуға келдік. Жігіттер, қиын болмаса айтып жіберіңдерші. Жарайды, сен ауылдағы мектепті жауып тастапты, ә? Бірақ не, сен сразу супергеройлар мектебіне келдің? Не, міндетті түрде осы мектепте оқу керек па не? Бар ғой жай мектептер, барса жай мектепке. Жарайды, айтқысы келмесе айтпай ақ қойсыншы, соларды өзіңше қалдырып тұрсың ба? Сөйлеспей ақ қойшы, кеттік шығар қарай. Жарайды. Құрсын, кеттік, мыналардан дым пайда болмады ғой. Немене бәрі өзінше боп қалған? Өздерін бір керемет супергероймыз деп есептей ма? Көрсетем мен оларға. Кере салып сыра супергеройлармен оқимын дей ма? Қазіргі балаларға рахат. Бізді айтсаш кезінде, қиналып, келіп, экзамен тапсырып. Жүр, кеттік. Ана жерде анау охранник тұр ғой. Сол охранниктан сұрақ мүмкін білетін шығар. Ассалаумағалейкум, аға. Супергеройлар сыныбы қайда екенін айтып жібересіз ба? Сендер кімсіңдер? Құжаттарыңды көрсетіңдер әнекей. Ағай, құжат дейсіз ба? Құжат машинада қалып қойған сияқты. Той, ағай, жібере салыңызшы. Құжатты сосын әкеп көрсете саламын сізге. Пожалуйста, ағай, по-братски жібере салыңызшы от души. Қайдағы по-братски миссияне, браттың ба не? Кетіңдер мына жерден. Сендер кімсіңдер вообще? Танымаймын сендерді, бірінші рет көріп тұрмын. Кетпесеңдер, қазір сендер көрсетем мынасыңдарға. Той, ағай, немеге қарсы шығасыз бізге? Біз Кальмар адамдарымыз ғой. Бізбен төбелесудің қажеті жоқ. Біз тек тапсырманы орындаймыз. Ал саламатсыңдар ма балалар, сабақты бастайық, қалдарың қалай?
Саламатсыз ба, апай? Ал жарет балалар, бүгүн жаңа такырып өтөмүз. Үй тапшырмасын сабактын соңунда сурайын. Мә, Дэдпул? Мына касындагы ким сенин? Мына кызды таанымадым кой. Мына кызды биринчи рет көрүп турмун мен. Так, давай таныстыр бәрімізге осы қызды. Апа, иә, менің қызым ғой, тоже Дэдпул, мен бірге оқиды сабақ. Е, Дэдпул, барлық жаңалық сенде екен ғой. Молодцы, молодцы, балалар. Е, сабақ оқыған күшті ғой. Тем более бірге оқысаңдар сабақты. Жарайды, балалар, так, сабағымызға көшейік, бірақ мен бір нәрсе түсінбей тұрмын. Мына не сумка? Далада жүрсіңдер ма? Халық, мына сенің сумкаң ба? Давай, айт. Сен ғой тренировкаға баратын осында үлкен сумкалармен. Давай, ал ананы жина. Апа, я кешіңіз, менің сумкам ғой, жаңа асығысып лақтыра салған ғой. Е, сен сонда үйінде де сол лақтырып тұрсың ғой, сумкаларды. Туй, балалар, мына қоқыстағы төгілмеген ба? Кім болды кеше кезекші, а? Балалар, бір тазалыққа үйренетін уақыттарым болды ғой, а? Уже өп үлкен жігіт пен қыздарсыңдар. Саламатсыз ба, апай? Кешіккеніме кешірім сұраймын. Супергеройлар сыныбы ма? Кірсем бола ма? Сәлемет па, айналайын? Ойбай, сен кімсің тағы? Біздің сыныпта барлығы түгел отыр. Сен қателесіп кеткен шығарсың мүмкін. Жоқ апай, жоқ. Қателескен жоқпыз. Біз басқа мектептен осы супергеройлар мектебіне ауысып келдік жаңадан. Жарайды, айналайын, отыра ғой. Орның төрі болсын. Әй, тоқта. Сен кімсің тағы? Мә, сендер не екеусіңдер ме не? Так, тоқтаңдар, сендер не өздерің егізсіңдер ме? Но немене формаларында бірдей ме сендердің? Тыныштық па, неге сен екіншісін, сен неге сұранбадың, неге біреуің ғана сұрандыңдар, а? Апай мен үшін сұранды ғой сізден. А формамыз бірдей, себебі мектепке келдік қой, енді мектепте бірдей болу керек. А, негізі я, дұрыс айтасыңдар я, балалар. Міне, көріндер ма, жаңадан келе салып, уже тәртіпті ұстанып жүр. Міне тәртіпті балалар. Так, жарайды, отырыңдар, жайғасыңдар, бізде орын көп. Бүгінгі күн жазып қойыңдар. 18 желтоқсан. Балалар, форма демекші, негізі расында да біздің сыныптың формасын дұрыстау керек. Мысалға, міне қарандашына Дэдпул мен Дэдпулдың қызына, я, қандай әдемі. Сырттан қараған кезде бірден бір үлгілі балалар сияқты, үлгілі оқушылар сияқты. Мысалы, Джокер, костюм шалбар киіп алған. Флэш, неге сен солай киініп алмайсың? Ой, апай, жүрін сол сияқты енді. Фиолетовый костюм киіп алып, бетіме макияж жасап, қыз сияқты. Жарайды, ал өрмекші адам мен темір адам, сендерге де мысалы бірдей киінуге болады. Ой, апай, болмайтын нәрсе айтпаңызшы, онда біз несіне супергероймыз? Ой, бәрібір өзінше ұқпаған. Жарайды, Доктор Стрэндж, сен неге Веном сияқты болса қарап алып киініп алмайсың? Ой, апай, Веном страшный ғой. Мен егер Веном сияқты болсам, қыздар маған вообще сынбай қалады ғой. Ой, как будто бір қазір керемет сынып жүргендей айттың ғой. Так, Капитан Америка, міне саған да болды ғой, растамаха сияқты киініп алуға. Ой, апай, енді жүрейін солай тырнақтарымды өсіріп қойып, маникюр жасатып. Сендердікі жарайды енді, балалар, бірақ мынау халықтікі совсем ұят. Мына таныс сияқты киініп алсай, жалаңаш отырған ес. Ой, апай, мен киінсем терлеп кетемін мына кабинеттің іші, ыстық қой. Иә, иә, сендер барлықтарың кереметсіңдер. Барлығы сендердікі дұрыс, тек апайдың айтқаны ғана қате, иә? Ал жарайды, көрейік сабақты қалай айтатындарыңды. Кім дайын сабаққа қалған екен, айтыңдар. Апай, апай, мен айтсам бола ма? Мен дайынмын. Әрине, әрине, айта ғой, керек ғой, тақтаға, тақтаға шыға ғой. Так, балалар, барлығымыз тыныш отырамыз, тыңдаймыз. Ал бастай бер сабағыңды. Қазақстан Шығыс Еуропа мен Орталық Азияда орналасқан мемлекет. Батысында Еділдің төменгі ағысынан шығысында Алтай тауларына дейін 3000 километрге, солтүстіктегі батыс сібір жазық. Е, мынау масқара ғой, робот па не бәле? Соны айтам, еще ол жаңадан келді ғой, үйге не бергенін де білмейді. Ол қайдан біліп тұр мынаның барлығын? Е, соны айтам, мынаның басы не бәле? Анда Википедия ма бір бәле ғой, кәдімгідей робот сияқты айтып тастады ғой барлығын, тоқтамайды еще. Е, сабаққа мықты дайындалып келген ғой, а? Базар жоқ считается. Бір түрлі күдіктеніп отыр ме осылардан? Молодец, міне, молодец, балалар. Міне, осы баладан үлгі алыңдар. Мынау бала ешқандай сұрақ қоятындай мүмкіндік қалдырмады. Сенің бұрынғы оқыған мектебін сені жақсы оқытыпты, балам. Иә, шынымен де көрініп тұр, барлық нәрсені бар ғой, нақты, тура, қысқа да нұсқа қалдырып айтасың. Молодец. Міне, балалар, осыдан үлгі алыңдар. Тағы да бір сабақ айтатын бала бар ма? Балалар, ешкім дайын емес па не? Қалай сонда, кальмар адамы ғана дайын ба не? Так, бұлай болмайды. Мен сендерден енді не, жеке-жеке сұрайын ба? Балалар, ұят қой мыналарын. Бір ақ адам дайын, бүкіл сыныптан бір ақ адам дайын. Ондай деген нәрсе ұят емес па? Ал, Дэдпул қызы, сен дайынсың ба? Апай, 5 минут қайталап алсам бола ма? Міне, балалар, міне, пожалуйста, қыз басымен сабаққа дайын емес. Не деген сұмдық мына балалар, не деген сұмдық? Бір ақ адам, бүкіл сыныптан бір ақ адам дайындалған. Ұят мыналарын. Жарайды онда, бүгінге қоятын бағаларым.
Барлықтарына 2, тек қана кальмар адамына 5. Кетерде орында көтеріп кетіндер, ал сау сармет болындыр. Базар жоқ, бүгінгі жоспар орында алды. Апайдың көнілінен шықтық. Скоро біз оның любимчігі боламыз. Осылай-осылай супергеройларды бұл мектептен шығарып тастаймыз. Я, брат, бүгін супергеройлардың дәрежесін түсіріп тастадық қой. Дәрежелерін нәскеге дейін түсірдік қой. Я, нәске дейсің бе? Нәске түгіл, етік, шлепка, сланцы, кроссовки, туфлиға дейін түсіріп тастаймын скоро. Оны тек уақыт көрсетеді. Жарайды, кеттік. Машинаны қыздырайық. Үйге қайтатын уақыт келді ғой. А, міне бәле. Маналардан мен күдіктенгенім дұрыс бопты. Ең бірінші сыныпқа келген кезде бұлар бірден намаған. Апайдың айтқанын істеп, андай жылпын-жылпын болып, бір түрлі күдікті көрінген. Ей, кальмар адамдар, тоқтай тұрыңдар, тоқтай тұрыңдар. Мә, машинаны күшті екен ғой, а? Ей, не ғой, сендерді дене шынықтыру ағай шақырып жатыр, кеп кетсін дейді. Дене шынықтыру ағайы? Ол бізді қайтеді? Ол бізді танымайды ғой вообще. Ей, білмеймін жігіттер, енді өздерің барып сандырсайш. Әкеуір маған барып сендерді шақырып келсін деді. Келмесең деді, екі қоям деді, сосын 90-дыққа екіге шығасыңдар деді. Екі қоям дей ма не? Ей, онда екі қоятын болса, жүр онда барайық, қай жерде ол? Кеттік. Ей, ей, жігіттер, негізі барғандарың дұрыс. Текке екі алып қаласыңдар ғой. Кеттік жігіттер, жүріңдер. Жігіттер, байқап сөйлесіңдер, біздің дене шынықтыруға қатал. Брат, біз спорт залда өтіп кеттік қой уже. Ей, спорт залда емес, өз кабинетінде отырған шақ қайдан білесің? Ал жігіттер, қош келдіңдер. Е, Джокер, дене шынықтыру ағай қайда? Дене шынықтыру ағайын көріп тұрған жоқпын мен. Е, жігіттер, жарайды, давайте, мен өзің тапсырмамды орындадым ғой. Мыналар мені істесеңдер де өздерің білесіңдер, давайте. Е, мыналар бізді алдап кеткен сияқты ғой, Чота. Так, сендер не сонда өздеріңді бәрінен ақылды санайсыңдар ма не? А? Е, өрмекші адам, не туралы айтып тұрсың? Сен не туралы айтып тұрғанды мүлдем түсініп тұрған жоқпыз. Е, жігіттер, сендер білесіңдер ме ең жаман нәрсе не екен? Көзді бақырайтып қойып, барлығына өтірік айту. Жоқ, шынымен де жігіттер, не оқ қалды? Біз мүлден түсініп тұрған жоқпыз. Е, мыналардың мүйіздерін сындыру керек қой, конкретно. Е, мүйіз дейтінде не мыналар саған? Сиыр ма, бұқа ма, қошқар ма, ешкі ма? Брат, анда отырмен біз кешке дейін тұратын сияқтымыз ғой, барлық малдарды айтып. Мә, түсіндіріңдер мынаған, түсіндіріңдер. Е, мыналардың конкретно таяқ жегілері келіп тұр ғой, а? Ой, сендермен былай тұрып сөйлесіп тұруға уақытымыз жоқ. Жарайды, біз кеттік, давайте. Так, тоқта. Қайда барасың сен, а? Қайда кеткің келіп тұр? Бар, тұр орнына. Жауап бер сөздеріне сен. Ойбай, өздеріңше бізді қоршап алдыңдар ғой. Егер Карнаж біліп қойса бұны, сендердің быт-шыттарыңды шығара, түсіндіңдер ма? Е, сендер Карнажға жұмыс істейсіңдер ма? Әне, өздерің айтып қалдыңдар ғой. Е, ол өзі қайда жүр Карнаж? Кемей ме өзі немен? Қорқып жүр ме бізден? Әне, темір адам онымен сөйлескісі келіп жүр. Солай емес пе, темір адам? Сен баяғыда бір айтып едің ғой сондай. А, брат, ол баяғыда ғой, келсе өздерің сөйлесе бересіңдер ғой. Е, давайте онда Карнажға сәлем айтып жүректі, давай. Халық, давай, делай мыналарды конкретно. Е, сендерге әлі көрсетем мен. Халық, сені мен Карнажға айтып қоям. Түсіндің ба, сен бұтшысын шығарады. Карнажға сәлем айтты. Осыларды құлат алмады ма? Халық, мен біреуін ғана құлаттың ғой. Бәп-бәп, тек кішкентай балалар ғой. Е, просто бүгін қолым ауырып тұрады. Е, жарайды, жүріңдер. Шемішке аламыз. Брат, маған да мороженое алып берші, онда ішіне клубникасы бар мороженое болады ғой. Жүріңдер, жүріңдер, барлығына беремін сендерге. Е, достар, өрмекші адамды ренжітпеу үшін осы видеоға лайк басып, Сега КЗ каналына тіркеліп кетіңдер. Ал өрмекші адам әрі қарай сабақты жалғастырып, оқуға кетті.